Льюис Керролының Алиса мен оның таңғажайып оқиғалар әңгімесінің желісі бойынша қойылған сахналық ертегі Қарағандыда жалғасты. Бұдан бұрын бұл қойылым Елордада көрсетілген. Ренессанс би мектебінің ертегісі хореографиялық өнердің тамаша көрінісі дейді сахна майталмандары. Мұндай ауқымды балалар балеті Қазақстанда алғаш рет сахналанып отыр. Кейіпкерлерді кәсіби бишілер емес, балалар сомдай. Драматургия мен режиссерлік шеберлігі жоғары қойылымға сазда әуенде талғаммен таңдап алынған. Бұл қойылымды сахналауға 130-ға жоқ бала қатысып отыр. Бүгін осы ертегі Қарағанды жұртының көңілінен шықты. 42-тің 28 күні Алматыдағы Абай атындағы опера және балет академиялық театрында сахналанады. Алматы халқын да киелі өнер кәусарымен сусындатамыз деген ойдамыз.